Лифт деген есепті қарастырайық. 336 есеп АСМП сайтында. Қандай да бір көп қабатты үйде лифт жұмыс істейді екен. Лифтта екі кнопка бар. Бір кнопкасын бассақ, лифт жоғары көтеріледі, екі деген кнопканы бассақ, лифт төмен түседі. Бізге беріледі лифт кнопкаларды басылған тізбек. Сол тізбекке қарап, көп қабатты үй неше қабаттан тұратынын анықтауымыз керек. Ол үшін ең бірінші S деген айнымалыда сақтаймыз. Лифт қай қабатқа барғанын макс 1 деген айнымалыда сақтаймыз. Лифт максималды нешінші қабатқа көтерілгенін min деген айнымалыда сақтаймыз. Лифт максималды қай этажға төмен түскенін. Кнопкаларды басу тізбегін клавиатурадан енгіземіз input арқылы. Сосын әр кнопканы тексереміз. Әр басылған кнопканы in X дейміз. Егер кнопка басылған кезде оның мәні 1-ге тең болатын болса, біз онда жоғары көтерілдік. Онда S-қа 1-ді қосамыз. Егер ол 1 басылмаса, онда 2 басылады қой. Онда S-тан 1-ді азайтамыз. Енді тексереміз. S үлкен болса max 1-ден, онда max 1 меншіктейді. Сол көтерілген қабаттағы S-тің мәнін. Дәл сол сияқты, егер S-тің мәні кішкентай болса, min 1-де төмен түссе, онда min 1-дің мәні қабылдайды сол S-тің мәні. Біз тексеріп көрейік, max 1 мен max 2-де неше шығатынын. Максималды лифт қай қабатқа барылады, минималды қай қабатқа барылатынын тексеріп көрейік. min 1 дейік. Егер біз 2 рет бір кнопкасын бассақ, онда максималды жоғары 1-ге тең, минималды 1-ге тең дейді. Мына жерден қате кетіп тұр. Ол қай жерде қате? Мына жерден тексеріп көрейік. S-тің мәні 3 болу керек қой, 1 емес. Тексеріп көрейік. Егер X-тің мәні 1-ге тең болса, S-қа 1 қосылады, дұрыс. Әйтпесе S-тан 1 алынады, дұрыс. Егер S max 1-ден үлкен болатын болса, max 1-дің мәні болады S, дұрыс. Егер S-тің мәні min 1-ден кішкентай болса, min 1-дің мәні болады S. Неге 3 болмай тұр? Мына жерде біз I деп жазыппыз. Мына жерде X емес I болады қой. I-дің мәні болады. Қайдан іске қосайық. 1 және 1-ді басатын болсақ, максималды 3-ші қабатқа түсіледі, минималды 1-ші қабатқа түсіледі. Ендеше біз max 1-ді шығарамыз. Келесі мәнді тексеріп көрейік. 2-ні басты, төмен түсті, жоғары көтерілді, төмен түсті, жоғары көтерілді, төмен түсті. Бұнда айтып тұр, максималды 1-ші қабатқа барылады, минималды 0-ші қабатқа барылады. 0 бізде жоқ, сондықтан макс егерде минимум 1-ден кішкентай болатын болса, онда максимумға сол минимумды қосуымыз керек. 0 болатын болса, 1-ді қосамыз. Ендеше мына жерде былай деп жазамыз. Егер минимум кішкентай болатын болса 1-ден, 0 болатын болса, -1 болатын болса, -2 болатын болса, онда max 1-ге қосамыз. Немені абсолют min 1-ді. Егер -3 болатын болса, +3-ді қосамыз. Сосын 1-ді қосамыз, өйткені ол 0-ші қабат деген бар.
Енді қайырдан іске қосайық. Біз төмен түстік, жоғары көтерілдік, төмен түстік, жоғары көтерілдік, төмен түстік. Екі этаждан тұрады. Дұрыс міне, екі этаждан тұр. Келесі. Біз жоғары көтерілдік, төмен түстік, жоғары көтерілдік, төмен түстік, жоғары көтерілдік. Осы тізбекті енгізсек, болады мәні 6. Міне 6 шығып тұр. Мына жерден көрсетуіміз керек еді, минимум 1-ді. Түсінікті болу үшін. Мына жерден print max 1-мен min 1-ді шығарайын мына жерде. Түсінікті болу үшін. Осы тізбек енгізілген кезде максимумның мәні 2 дейді, минимумның мәні -3. Сонда 2-ке қосамыз -3-ті, өйткені подвалда этаждар жоқ қой. Сосын оған 10-ші этаж болғандықтан тағы бір қостық. Сонда 2-ке қостық 4-ті 6 этаж шығып тұр. Болды, есеп шешілді.